Қазақстан үкіметінен де тағы бір індет жұқтырған адам анықталды. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов вирус жұқтырып алғанын Фейсбукке жазып жариялады. Қанша сақтансам да коронавирусты симптомсыз түрі шықты дейді Ералы Лұқпанұлы. Сөйтіп үкіметтің тең жартысына жуығы халықтан оқшаулана бастады. Ең әуелі 14 маусым күні өзінің коронавирус жұқтырғанын денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтқан болатын. Біртановтың жағдайы орташа ауыр деп бағаланған. Барлық елге бетперді киюді ескертіп жүрген министрдің парламентте бетпердесіз баяндама жасап тұрғаны да осындай да елдің есіне түсті. Ал Біртанов ауырып қалған соң премьер-министр Асқар Мәмин, ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров, білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов, экология министрі Мағзұм Мырзағали, қаржы министрі Ерлан Жамаубаев, қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев оқшауланған болатын.